Баршаңызға қайырлы күн достар, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үй жағдайында тез дайындалатын рамен рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге піскен ет қажет болады. Мен осылай жіңішкелеп турап алдым. Және де ірімшік, қайнатылған жұмыртқа, алдын ала қайнатып осылай дайындап алдым. Және де осындай рамен магазиндерде сатылады. Мен осы түрін алдым. Енді газымызға кастрюлемізді қойып, үстінен су құямыз. 500 граммдай су құйдым. Қайнағаннан кейін үстінен жаңағы раменіміздің ішіндегі осындай специяларын салатын боламыз. Барлығын салдым. Бұндай қатты ашты түрі емес екен. Міне осылай араластырып, толық ерітіп, үстінен лапшамызды саламыз. Лапшамыз сәл осылай жібігеннен кейін осындай таяқшаның көмегімен немесе вилканың көмегімен бір-бірінен ажыратып алатын боламыз. Және де орташа отта бір 5 минутта қайнатып пісіріп аласыздар. Лапша қатты езіліп кетпеуі керек. Пісіп дайын болған кезде үстінен осындай үккіштен өткізілген ірімшігімізді салып тағы да бір араластырып, толық ерітіп, осылай ыдысымызға саламыз да үстінен етімізді, қайнатып дайындап қойған жұмыртқамызды барлығын қойып ұсына бересіздер. Өте керемет әрі тез дайындалады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Және де қалауларыңыз бойынша мен укроп қойдым. Укроптың орнына кинза қойсаңыздар болады. Сіздермен болған Ақбота. Назарларыңызға рахмет. Ас болсын.